Армысыздар, эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Айдана Мәулен қызы. Демалыс күні Алматы қаласында болған атыс дүйім келді дүрліктірді. Бұқар жау Тауырс тұрғын үй кешенінде белгісіз ер адам күзетшіге оқ атып жаралаған болатын. Оқиға орнына шақырылған ішкі істер органдарының қызметкерлеріне де оқ жаудырып, қарулы қарсылық көрсеткен қылмыскер артынша өзі жасырынған 17-ші қабаттан секіріп кеткен. Бейбіт күнде атылған оқтан қатты шошып қалған тұрғын үй кешенінің тұрғындары оқиғаның қалай болғанын тілшілерімізге баяндаған болатын. Сюжеттен көрелік. Оңтүстік Астанада болған атыс дүйім елді дүрліктірді. Дуалмен қоршалған күзетші қорғауындағы тұрғын үй кешеніндегі пәтерлердің бірінде қару асынған қылмыскер қоныстанып отыр деген күдік ешкімнің ойына да келмеген шығар. Алайда көршілердің айтуынша алғашқы оқ осыдан екі апта бұрын атылған. Пришла его соседка, прям, которая... Сол қылмыскер қоныстанған пәтерге тура қарама-қарсы тұратын көршім айтады. Осыдан тура екі апта бұрын сол пәтерден дәлізге оқ атылған. Ол екі кішкене баласы болғандықтан сыртқа шығуға қорқып, жолдасына айтады. Жолдасы пәтер иелері кооперативіне хабарлаған, бірақ ешқандай шара қабылданбаған. 56 жасар бұзақы қарулы шабуылды тұрғын үй кешенінің күзетшісінен бастаған. Аяғынан атып жаралап, өзі 17-ші қабаттағы пәтерге барып жасырынады. Оқиға орнына жедел жеткен тәртіп сақшыларына да берілмей, шарт қойып, оларға қарата 30 рет оқ атқан. Бұзақы өз еркімен берілуден бас тартып, есік жаққа 30 рет оқ жаудырған. Осыдан соң оны арнайы операция арқылы қолға түсіру туралы шара қабылданып, шұғыл түрде арнайы жасақ алдырылады. Артынша қылмыскер өз жасырынған пәтердің терезесінен қолындағы қаруын алып, жерге секіріп, жан тапсырды. Қазір тергеп-тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ішкі істер органы мамандарының айтуынша тұрғын үй кешенінің күзетшісінен өзге ешкімге залал келмеген. Өзі 17-ші қабаттың терезесінен секіріп өлген бұзақының қазіргі таңда ресей азаматы екендігі анықталған. Ал оның қолына қару алып оқ атуына не себеп болғаны әзірге беймәлім. Жандос Хамза, Гүлнар Омарова, Тадык Ағырғек, телеарнасы. Әкімдіктің алдына 50 мың теңге жасырамын. Осылай деп блогер атыраулықтарды шулатты. Елге Ахон есіммен танымал жігіт алдымен Инстаграм желісіне аталған видеоны жариялады. Кейін халық жаппай ағыдың алдына жиналып ақша іздеуге кірісіп кетті. Әр минут өткен сайын әкімдіктің алдына тура бір жиын өтетіндей адам шоғырланды. Кейін біраз уақыт өткен соң блогердің кешірім сұраған бейнежазбасы жарияланды. Вирус өршіген аймақта карантин талаптарының бұзылуына себеп болған блогерге айыппұл салынды. Түсініктемесінде бұл кісі ешқандай қала тұрғындарын шақырмағандығын, алайда бұл іс-шараны ұйымдастырған атап көрсетті. Осыған сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің Қазақстан Республикасы 425 бабы 1-ші тармағына сәйкес жеке тұлғаға қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Жеке тұлғаға 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Жеті жұмыс күн ішінде төлеген жағдайда бұны 50%-дық жеңілдікпен қысқартылған күйде төлеуге мүмкіндігі болады. Ақтөбеде такси жүргізушісін өлтіріп, көлігін ұрлап кеткен күдіктілер ұсталды. Енді олар өмір бойы темір тордың ар жағына отыруы мүмкін. Погондылар жол көлік оқиғасына айыпты деген көліктің артынан қуалай жөнелген. Кейін темір тұлпарды тоқтатып, тінту кезінде орындықтан қан іздері мен қылмыс жасалған суық қару табылады. Қанды қылмыстың жай жапсары келесі бейне қатарда. Полицияға Hyundai автокөлігінің жүргізушісі ара қашықтықты сақтамай, алда келе жатқан жеңіл көлікпен соқтығысып, оқиға орнынан қашып кеткені туралы хабарлама түскен. Патрульдік экипаждың бірі көлікті тауып жүргізушіден темір тұлпарды тоқтатуды талап еткен. Бірақ олар бұйрыққа бағынбай қаша бастапты. Нәтижесінде жолдың қарсы бағытына шығып, Toyota Land Cruiser 200 автокөлігімен соқтығысқан. Бақылау камераларының көмегімен аталған көлікті орналасқан жері анықталып, оның қозғалыс жолы жедел басқару орталығының операторлары рация бойынша полиция нарядтарына хабарлады. Патрульдік экипаждардың бірі көлікті тауып, жүргізушінің қозғалыс тоқтауын талап еткен. Екеуі де мас күйінде көлікке отырған, көліктің басқа адамға тиесілі екені анықталды. Сол себепті погондылар ұсталғандарды тергей бастаған. Көлікті тексеру кезінде рөл мен төсеніштерден қоңыр түсті дақ анықталып, күдік тудырыпты. Артқы орындықтың жамылғысынан да дақтар көзге түскен. Кейін полиция қызметкерлері салоннан қан шыққан пышақ тапқан. Тергеу кезінде ұсталғандардың бірі бірнеше сағат бұрын жүргізушіні өлтіріп, көлікті ұрлап кеткенін мойындаған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің адам өлтіру және қарақшылық баптары бойынша сотқа дейінгі
тергеу басталды. Кылмыс жасады деген күдік келген екі адам уақытша ұстау изоляторына қамалды. Айта кету керек, мас күйінде көлікке отырған екі күдіктінің бірі 19-да, екіншісі 37 жаста. Айдана Мәуленқызы, Мирман Нұрманұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Өте ауыр дертке шалдыққан азамат үйі болмағандықтан ем ала алмай жүр. Қостанай қаласының 30 жастағы тұрғынына пәтер қажет. Баспанасының жоқтығынан ол өкпе трансплантациясы кезегіне тұра алмайды. Сол себепті оған арнайы ота әлі жасалмапты. Тіпті бірнеше рет донор табылып, трансплантацияға да шақырылған. Алайда оған асқардың қаражаты жетпеген. Ал арнайы квотамен барайын десе, өкпе алмастыру отасынан кейін өмір сүруге әлеуметтік жағдайының жоқтығына байланысты кезек тізімінен шығарылған. Қостанайлық 30 жасар Асқар Бәкіров бірінші топтағы мүгедек, жүрек ақауы және өкпе гипертензиясы бар азамат әр таңын түрлі дәрілерді қабылдаудан бастайды. 2016 жылы ем алу мақсатында арнайы квотамен Үндістанға барыпты. Ол жерде өкпесін трансплантациялау керек болған, алайда қажетті донорлық органдарды таба алмапты. Арнайы ота жасау үшін елордадағы кезекте тұрғандардың тізіміне қойылған, бірақ біраз уақыттан кейін сол кезектен шығарылыпты. Жауапты мамандар мұның себебі әлеуметтік жағдайының төмендігімен байланысты деп түсіндірген. Өйткені азамат жатақхананың тар бөлмесінде анасы, ағасы, әпкесімен бірге тұрып жатыр. Трансплантация қажет. Қазіргі уақытта күнделікті түйілу және шаншу басталды. Қазір мен тіпті үйден шықпаймын. 2020 жылы мені жеке тұрғын үйім болмағандықтан кезектен шығарды. Ал жатақхана бөлмесін жалғалып отырмыз. Асқар қаралып бақылауда жүрген кардиохирургиялық орталықта оның тізімнен алынып тасталғанын растады. Дәрігерлердің айтуынша бұған бірнеше фактор әсер еткен. Алдымен отаға қажетті донор табылғанда ер адам уақытылы келмеген. Оған қоса отбасылық қолдаудың болмауы, ал басты себеп жатақхана жағдайы. Дәрігерлер операцияның сәтті болуы отбасы мүшелерінің демеуіне, отадан кейінгі күтімге байланысты екендігін айтады. После трансплантации легких наличие. Өкінішке орай, отадан кейін инфекциялық асқынулар жиі болады. Өкпе трансплантациясынан кейін пациенттердің өмір сүру деңгейі өте төмен. Сондықтан ота алдында емделушіге барлығын түсіндіріп ескертеміз. Жалпы арнайы отадан кейін қолайлы тұрғын үй жағдайы қажет. Асқар отадан кейін жатақханада тұру оның өмір үшін қауіпті екенін түсінеді. Тіпті әкімдікке бірнеше рет ең болмағанда жалға берілетін тұрғын үй берулерін сұрап өтініш жазған. Алайда үнемі жоқ деген жауап алады екен. Мемлекеттік тұрғын үй қорынан тұрғын үй азаматтарға барлық қажетті құжаттармен өтініш берілген сәттен бастап тізімдермен белгіленген кезек тәртібімен беріледі. Тұрғын үйді бөлу оның құрылысы мен жалға берілетін тұрғын үйді пайдалануға беру санатымен жүзеге асырылады. Осыған байланысты Бәкіров Асқарға тұрғын үй кезек тәртібімен ғана берілетін болады. Тізімде Асқардың алдында 1370 адам тұр. Үй кезегінің баяу жылжуына байланысты азаматтың қашан баспанаға қол жеткізері белгісіз. Үйдің кілтін алған жағдайда да донор күту керек. Оған қанша уақыт кетері тағы беймәлім. Баспана жағдайы әзірге сол күйше шешілмей тұр. Мирман Нұрманұлы, Елена Досова, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Пандемия біраз салаға залалын тигізіп, көптеген бизнес иесінің тақырға отыруына түрткі болды. Қиын жағдайға тап болған саланың бірі туризм еді. Былтыр шекаралар жабылған кезде туристер шетелде қалып, ұшақтармен елге келген есімізде. Биыл шекаралар біртіндеп ашылып, танымал курорттар өз жұмыстарын жандандыра бастады. Қай елге деген сұраныс басым? Шетелге қауіпсіз саяхат туралы келесі сюжетте. Коронавирус пандемиясына қарамастан 1-7-10 күнде теңіздің жағалауында күнге қыздырынып, суға түсіп, демалып қайтқысы келетін жандардың қатары сиремепті. Қазіргі таңда Оралдан 6 бағытқа саяхаттауға болады. Туристер арасында бұрынғыдай Түркия мен Мысырға деген сұраныс көп дейді мамандар. 9 күнге Мысырға барып, тынып қайту үшін кемінде бір кісіге 200 мың теңгедей қаражат керек болады. Өткен жылмен салыстырғанда шетелдік демалыстың құны 20%-ға қымбаттаған. Елдегі және әлемдегі жағдайға қарамастан шетелге демаламын деп шешім қабылдаған жандардың қарасы қалың. Қазір бұрынғыдай 100 мың теңгенің турын таба алмайсыздар. Баға саясатына келетін болсақ, теңіздің жағалауында орналасқан жақсы қонақүйде демалсаңыз, бір адамға 200 мың теңгедей қаражат керек. Коронавирус пандемиясы сақтық шараларын ұмытпауды талап етеді. Туристік агенттіктің өкілдері қазір шетелге шығу үшін ПЦР-тесттің теріс нәтижесі керектігін айтады. Тестті демалушы өз қалтасынан тапсырады. Демалуға барған оралдық турист шетелде індетті жұқтырып алса, сақтандырудың арқасында клиникаларда емделеді екен. Шетелге демалысқа кеткен туристер елге кіру үшін де ПЦР-тесттің теріс нәтижесімен келеді. Қазіргі таңда Түркияға ұшатын ұшақтардың саны қысқарыпты. На данный момент очень активно обсуждается. Қазіргі таңда Түркиямен шекара жабылады деген ақпарат
ақпарат қоғамда қызу талқыланып жатыр. Қазақстан Республикасы үкіметі операторларға аталымшылмен әуе байланысын қысқартуды ұсынды. Жиі ұшатын рейстердің қазір саны қысқарды. Чартерге байланысты айтатын болсақ, онымен мамырдың ортасымен аяғына дейін ұшпауға кеңес берді. Оралдан ұшатын оператор маусымның 17-сінен бастап жұмысқа кірісеміз деп шешім қабылдады. Сол уақытта демалуды жоспарлаған адамдар турларын кейінге шегеріп немесе өзге елді таңдап жатыр. Қазіргі таңда 6 елге ұшатын мүмкіндігіміз бар. Отандық туризмді қолдап, Қазақстанда демалуды таңдайтын жандарда бар. Мамандар елімізде демалатын танымал орындардың аздығын айтады. Соңғы жылдар Ақтауда ашылған қонақ үйде демалуды көздеп, билет брондап жатқан жандар бар екен. Каспийдің жағасында толыққанды тынығу үшін бір адамға шамамен 200 мың теңгедей қаражат керек көрінеді. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Руслан Жұмашев, ТДК-ғыры ек телернасы. Бүгін Урал спорт клубының ат спорты түрлері бойынша бөлімі ашылды. Қаланың шеткі ауданында жұмысын бастаған этнокешен рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасы аясында ұлттық құндылықты ұлықтау мақсатында іске қосылып отыр. Орал қаласында жасөспірімдерді ат спортына баулу мақсатында ашылған кешен жылқы десе делебесі қозатын жастарды барынша қолдау үшін жұмысын бастап отыр. Өйткені қала сыртында ат спортынан өзге де ұлттық ойындарды меңгертуге арналған мұндай кешен болмаған. Облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов болашақта осындай нысандар қатары артатын болады деді. Қалалық спорт басқа бөлімі аясында осы жерде қажетті бағанағы жарақтар, бағанағы аттар, барлығы бағана киім кешек, арнай униформа барлы тігіліп, осы жерде балаларға мүмкіндік туындауда. Яғни осы жерде біздің қаламыздың және өңіріміздің тұрғындары мүмкіндігінше пайдалануға, ұлттық спортпен айналысуға мүмкіндіктер бар. Бөлімде ұлттық спорттың төрт түрінен жаттығу жұмыстары жүргізіледі. Аударыспақ, көкпар, жамба алу, жамба ату, теңге ілу. Үйірмеге 9-16 жас аралығындағы ұл-қыздар қабылданады. Аренді услугымен осыннан алып отырмыз. ИП Ишановтан олардың жылқысы, мына базасы, а біздерден енді тренерлер, экипировкамыз, енді осы жаттықтырушылар. Жыл бойына жасайды сонда? Жыл бойы жасайды. Бәрі тегін болады бізде. Аталмыш үйірмеде 100 жасөспірімге жаттығуға мүмкіндік жасалған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді теле көрермен, бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Әрі қарай сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастырады. Спасибо, Айдана. Здравствуйте, в эфире телеканала ТДК 42, дневной выпуск новостей. Каждый 20-й казахстанец вакцинирован от коронавируса, сообщил министр здравоохранения Алексей Цой. В Казахстане стартовала прививочная кампания с применением отечественной вакцины «КазВак». Одним из первых ею привился министр здравоохранения Алексей Цой. Он сделал это в прямом эфире. Граждане могут сами выбирать, какой вакциной привиться. Вакцина, которую ждали весь год, не везде оказалась востребованной. Многих смущало отсутствие данных о ее эффективности, а также тот факт, что вакцину удалось создать за слишком короткий срок. После критики за провал вакцинации министр здравоохранения Алексей Цой объявил, что будет прививаться казахстанской вакциной. После укола министру рекомендовали отдохнуть в течение 30 минут. Вместо прививки нельзя мочить 3 дня. Кроме того, Цой рекомендовали не употреблять спиртные напитки. В ограниченных сериях, вот 50 тысяч доз, наш институт может самостоятельно выпускать. Что он и делает? И эта доза, которую мы получили в Казахстане, они сейчас направлены во все регионы. В дальнейшем для масштабирования мы рассматриваем различные площадки. Это площадки наших турецких партнеров. В том числе мы сейчас достраиваем наш собственный завод, который находится в Гвардейском, и сейчас он проходит все этапы инсталляции оборудования и в дальнейшем запуска. Поэтому мы различные площадки для производства нашей казахстанской вакцины рассматриваем. В Министерстве здравоохранения сообщили, что массовая вакцинация казахстанцев этим препаратом начнется сегодня, 26 апреля. Власти Казахстана планируют усилить кампанию вакцинации и обещают, что в апреле прививки получат 600 тысяч человек, а к концу года 6 миллионов. Но завод в Жамбылской области, на котором предлагается производить эту вакцину, еще не достроен. Ранее города Нур-Султан, Алматы и Западно-Казахстанская область были признаны наиболее опасными красными зонами по распространению болезней. Западный Казахстан вакцина буквально на днях поступила, и через каждый день-два поступает новая партия. Поэтому дефицита такого острова быть не должно. И самое главное сейчас наши граждане, они сейчас увидели, что вакцина безопасна, эффективна, они видят, что повышается титр антител. И уже родственники сами рекомендуют пройти эту вакцинацию для того, чтобы защитить себя и своих близких. И, ну, как цифра, может быть, для того, чтобы понимать,
У нас каждый 20-й казахстанец на сегодняшний день он уже провакцинировался. Поэтому темпы идут хорошие. И здесь наша задача просто предоставить возможность. И, а дальше наши граждане сами выбирают, сами вакцинируются, понимают, что это единственный выход из изоляции. Пока не уколемся, воли не видать, говорят эксперты. Чтобы вакцины были эффективными, они должны стимулировать организм вырабатывать больше иммунных клеток, некоторые из которых, в свою очередь, вырабатывают антитела. А это требует времени. Вакцина помогает облегчить протекание болезни и избежать осложнений. Это означает, что при привитые люди, заражаясь коронавирусом, не умирают. При этом симптомов коронавируса у них может и не быть. Но отсутствие симптомов не означает отсутствие вируса, говорят эксперты. Привитые люди способны заразиться. Скорее всего, заболевание будет протекать мягче. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК 42. Разбойное нападение на таксиста в Актобе. Убийцам грозит пожизненное лишение свободы. Полицейские устроили погоню за виновником ДТП, а после задержания обнаружили в салоне иномарки следы крови и орудия убийства. Подробности шокирующего преступления в материале Лейлы Ауесовой. Актюбинские полицейские устроили погоню за подозрительной иномаркой, попавшей на камеры видеонаблюдения Центра оперативного управления. Путь ее движения оператор передал по рации нарядам полиции. Однако водитель на бешеной скорости пытался уйти от преследования и, нарушая правила дорожного движения, несся по проспекту Алии Мулдагуловой. И вот на этом перекрестке он выехал на полосу встречного движения, где и столкнулся с джипом. Как сообщили в пресс-службе департамента полиции, двое пьяных мужчин убили таксиста и совершили на его машине несколько дорожно-транспортных происшествий. В полицию поступило сообщение о том, что водитель автомашины марки Hyundai, не соблюдая дистанцию, совершил столкновение с впереди идущим легковым автотранспортом и скрылся с места происшествия. С помощью камеры видеонаблюдения было установлено местоположение указанной автомашины. Путь ее движения оператор ЦОУ передал по радиостанции нарядам полиции. Один из патрульных экипажей обнаружил автомобиль и потребовал от водителя прекратить движение. Требованиям полиции нарушители не подчинились, пытались скрыться, но попали в аварию. Когда госномер проверили по базе, выяснилось, что иномарка принадлежит совсем другому человеку. На руле, ковриках и сиденьях патрульные заметили бурые пятна, а затем в салоне обнаружили окровавленный нож. Один из подозреваемых признался, что несколько часов назад они с другом жестоко расправились с таксистом и угнали его автомобиль. Досудебное расследование проводится по части 2 статьи 99 «Убийство» и части 3 статьи 192 «Разбой» Уголовного кодекса Республики Казахстан. Задержанным 19 и 37 лет. За совершение особо тяжкого преступления им грозит пожизненный срок. Лейла Уэсова, Жомарт Кудайбергенов, телеканал ТДК 42, Актобе. Штрафы на сумму 1 000 000 тенге наложили на западных казахстанцев за незаконную рыбалку. Нелегальные рыбаки без разрешительных документов вылавливают крупные партии рыбы, устанавливают сети в неположенных местах. С целью предупреждения и выявления нарушений правил охранного законодательства по инициативе Комитета рыбного хозяйства по Казахстану проводится акция «Чистые водоемы». Как работают специалисты рыбной инспекции и сколько придется заплатить за незаконную ловлю рыбы, расскажут наши корреспонденты. На реке Диаркул были обнаружены бесхозные сети, брошенные. Вот так с помощью обычной лодки сотрудники рыбинспекции проводят осмотр водоемов. Браконьерские рыболовные сети видны невооруженным глазом. Несмотря на ограничения рыболовства в период нереста, нарушители продолжают свое дело. 30 человек уже оштрафовано. За использование сетных орудий лова на водоемах, вот запрещенные это сетные орудия лова, вот до 30 месячных расчетных показателей на физических лиц. Но это все равно браконьеров не останавливает, поэтому нам приходится и по ночам, и вечерам выезжать на водоемы. Вот, и на водном транспорте, и на сухопутном, по задержанию, по выявлению, по пресечению и предупреждению нарушений рыбоохранного законодательства. Ограничения на рыбалку в период нереста не случайно. Именно в это время большинство рыб выводит мальков. И если бы браконьеры хотя бы в это время соблюдали правила, рыбы было бы больше. Еще одна серьезная проблема – загрязнение побережья рек. Ежегодно отдыхающие оставляют здесь тонны мусора. Только за полчаса на небольшом участке рыбинспекторы собрали около десятка пакетов с бытовыми отходами. Если люди продолжат беспощадно вылавливать рыбу и захламлять водоемы, от местных рек совсем скоро ничего не останется. Марина Горбук, Мирбуладжи Гепаров, Рустам Джумашев, ТДК 42.
Депутаты от партии «Ак-Жол» поддержали инициативу президента Тукаева по озеленению и высадили в парке имени ученого-академика Кажима Жумалиева в Каратыбинском районе около 70 деревьев. Заместитель председателя Западно-Казахстанского областного филиала Демократической партии Казахстана «Ак-Жол», депутат областного маслихата Багдат Измагамбет с депутатами Каратыбинского районного маслихата Нурлыбеком Айткалиевым и Тохтаром Омаровым совместно с руководителем Каратыбинского районного отдела внутренней политики Нуртасом Сафулиным провели встречу с молодежью района в историко-краеведческом музее имени Алаши Каиржана Хасанова. В мероприятии приняли участие около 20 молодых людей. Стоит отметить, что Каратыбинский съезд проходил прямо на месте расположения музея. Сбор алашординцев во главе с лидером западного крыла Алашорды Досмухамедовым был организован в феврале 1918 года. Именно после этого съезда интеллигенция и ученые западного региона впервые решили открыть еще одну партию, официально названную «Ак-Жол». На месте исторического события акжоловцы ответили на вопросы молодежи и подробно разъяснили основные направления программы партии. В нашем селе в рядах «Ак-Жол» есть два депутата с районного маслихата. Основная цель их визита – разъяснение главных направлений программы партии. В рамках 30-летия независимости Республики Казахстан состоялась встреча с молодежью. В Уральске проходит республиканская олимпиада среди школьников. В ней принимают участие 74 ученика среднеобразовательных школ. Они демонстрируют свои знания по 16 предметам. Курируют олимпиаду представители республиканского научно-практического центра «Дарын». Отличительной чертой олимпиады этого года стали условия ее проведения. Наши корреспонденты продолжат тему. В текущем году по всему Казахстану олимпиада проходит на базе специальных центров Ю-Стади. Первое, на что стоит обратить внимание – строгое соблюдение санитарных норм. Дезинфекционная обработка, индивидуальные кабинки на расстоянии и даже проверка на наличие коронавирусной инфекции. Конечно же, не обошлось без видеоконтроля. Над каждым столом установлена камера наблюдения. Перед началом олимпиады ученикам проводят инструктаж. После этого каждому ученику предстоит выполнить 30 заданий. Среди них в форме тестов, задач и аудиоупражнений. Как утверждают организаторы мероприятия, все строго конфиденциально. Весь процесс олимпиады фиксируется на камеру. Участники получают задания с помощью персональных кодов. И работа отправляется на проверку в зашифрованном виде, то есть без указания фамилии, имен участника. Олимпиада проходит в два тура. При спорных моментах участники смогут подать на апелляцию. Сегодня организаторы отмечают достаточно высокий уровень подготовки школьников. Я принимаю участие в республиканской олимпиаде по предмету «История Казахстана». В целом, в олимпиадах принимаю участие впервые. Первый тур дался достаточно сложно, но нас готовили к этому заранее. Надеюсь, я справился. К сожалению, 100% прохождения на бесплатное обучение победителям олимпиады не гарантируют. Но, как отмечают представители Министерства образования, те, кто покажет наилучший результат, будут иметь преимущество при поступлении в вузы. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК 42. Немного о спорте. Футбольный клуб «Ак-Жаик» одержал победу в западно-казахстанском дерби. В матче 7-го тура премьер-лиги уральцы на своем поле принимали команду «Актобе». Матчи этих команд всегда отличаются зрелищностью и бескомпромиссной борьбой. В последний раз «Ак-Жаик» побеждал актюбинцев 9 лет назад. Стоит отметить, что фаворитами встречи считались гости. «Ак-Жаик» в этом сезоне не блещет результативной игрой. Каждая победа дается клубу с трудом. Поэтому можно отметить индивидуальные действия Ивана Антипова, который сначала отдал хороший пас вперед, а потом разобрался с защитой и вратарем актюбинцев. После пропущенного мяча «Ак-Тобе» пошел вперед, а «Ак-Жаик» стал больше играть от обороны. Хозяева смогли сдержать натиск гостей и даже могли увеличить отрыв в счете. Но игра окончилась с минимальным преимуществом подопечных главного тренера Владимира Мазяра – 1-0. Мы добились своей цели, победили 1-0. Всех пользуюсь случаем, поздравляю всех болельщиков Уральска, именно «Ак-Жаик» футбольного клуба. Поздравляю с этой победой. Думаю, дальше... Дальнейшие победные серии у нас впереди. После этого матча уральцы с 9 очками занимают 9 место в турнирной таблице. В среду, 28 апреля, «Ак-Жаик» сыграет с лидером чемпионата – столичной «Астаной». Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК 42.
Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.